Сырдария ауданы Шіркейлі ауылындағы 44 жастағы тұрғын үйінде екшелек есірткі мен қару сақтаған. Бұл дерек аудандағы рейдтік шара кезінде анықталды. Сараптама қорытындысына сәйкес, тәркіленген есірткінің жалпы салмағы 1 келі 232 грамм кептілген марихуана екені белгілі болды. Ал қарудың ішкі істер органдарында тіркелмеген анықталды. Қазіргі таңда күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынған. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-ші бөлігімен, яғни аса ірі мөлшерде есірткі затын сақтағандық үшін сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде.